Al, саламатсызнама балдар. Мен уақытым жоқ, тез айтам да кетем. Бүгіннен бастап сендерге еңбек сабағынан жаңа мұғалім сабақ береді. Танысып қойыңдар, Жансая Аман қызы. Саламатсыз балдар, отырыңдар. Ал, Жансая Аман қызы, іске сәт. Рахмет. Білем, мен сияқты мұғаліммен бірінші рет жұмыс істесіп жатсыңдар, бірақ еш қорықпаңдар, отырыңдар. Менің есімім Жансая Аман қызы. Мен бүгіннен бастап сендерге көркем еңбек пәнінен сабақ беремін. Сабақты бастамастан бұрын танысып өтейік, иә? Сезім өте ақылды, жанашыр қыз. Әділжан, баскетбол десе, ішкен асын жерге қояды. Әдина, әнсіз өмірі мәнсіз. Әбдуәли, барлық қыздарға краш. Саған дайындалып керек деп. Исатай мен Ұлжан қолдары босай қалса, баскетбол ойнайды. Осылай бейлей беретін болсам, бір күні Қазақстан Майкл Джексон болады шығармын. Шыңғыс, бей десе, ішкен асын жерге қояды. Ешен лағыман май сатай? Ол құла берен қалған. Менімше бүгінге жетеді, осы жерден ойынды доғарайық. Ойна болсақ тез жетіп, соңғы сабаққа қатысайық. Соңғы сабақ көркем еңбек, оған қатыс болсақ та болады. Біз барғанымен басқалар ол сабақта болмайды. Басқалар сабақтан қашты, біз де қашымыз керек пе? Олай болмайды. Менде бір идея бар. Қандай? Біз де ашып кетейік. Апайымыз не істеді? Келе ме, әлде қайта береміз бе? Сәл күте тұрайық, мүмкін келіп қалар. Қашан келуі мүмкін, апай келем дегенше сабақ аяқталды дейді ғой. Шынымды айтсам, Жанар апайға қатты жанын ашиды. Сол кісінің сабағынан бәрі қашып кетеді. Неге? Менше көркем еңбек сабағы ешкімге қызық емес. Бізден басқа. Ертең сыныптастарымыздың кесірінен біз ұрыс істейміз. Ал басқалар қашады. Ал біз Жанар апайды соңына дейін күтеміз. Менде бір жар идея бар. Бәріміз кетіп қалайық дегенді айтқым келіп тұр ма? Рахмет, ол идеяңа мен қосылмаймын. Мүмкін бәріміз бар, баскетбол ойнайық. Ну, жақсы идея. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Так, саламатсыз ба? Сіздің сабағыңыз е? Иә, менің сабағым, бірақ оқушылар қайда? Негізі, бұл сұрақты мен сізге қойым керекпін. Оқушылар қайда? Қалай түсіндірсем екен, білесіз бе, Бауыржан Бақытжанұлы? Оқушыларға мен сабақ өткім келеді, бірақ оқушылар үнемі қашып кетеді. Демек, бір нәрсе дұрыс емес, сабақ өте алмайсыз.
балдарды қызықтыра алмайсыз да? Так, бұлай болмайды. Деген бір шара қолдану керек сізге. Жүріңіз менің кабинетіме. Ал, саламатсыздар ма балалар? Мен уақытым жоқ, тез айтамда кетем. Бүгіннен бастап сендерге еңбек сабағынан жаңа мұғалім сабақ береді. Танысып қойыңдар, Жансая Аман қызы. Саламатсыз балалар, отырыңдар. Ал, Жансая Аман қызы, іске сәт. Рахмет. Білем, мен сияқты мұғаліммен бірінші рет жұмыс істесіп жатсыңдар, бірақ еш қорықпаңдар, отырыңдар. Менің есімім Жансая Аман қызы. Мен бүгіннен бастап сендерге көркем еңбек пәнінен сабақ беремін. Сабақты бастамастан бұрын танысып өтейік, иә? Ал балалар, сендерді алып қалған себебім, сендер баскетболға ерекше қызығатын болған соң осы жердесіңдер. Ал, кімге қандай баскетболшы ұнайды? Маған Майкл Джордан ұнайды. Леброн Джеймс. Маған Харри ұнайды. Маған Кевин Дюрант ұнайды. Біз әкем екеміз ойын көрмесек те Сэм Джонсты қатты ұнатам. Ал маған баскетболдан ең қатты ұнайтын ойыншы Дархан Алтаев. Сен сонда мен айтып тұрсың ба, Шыңғыс? Әрине, Дархан ағай. Егер сіз болмағанда біз баскетболды мүлдем білмеуші едік. Ой, Шыңғыс, сен баскетболды тек жақсы ойнаймын ба десем, жақсы әзілдеп қояды екенсің ба? Дархан ағай, сіз үшін ең мықты ойыншы кім? Мен үшін ең мықты ойыншы ол денсаулығы бар адам. Сонда ауырған адамдар да өз денсаулығына қарамай баскетбол ойнай бере ме? Иә, ондай болады. Мысалы, сен сияқты да, ана жолы аяғыңды ауыртып алсаң да, ертесіне келіп доп ойнадың. Сол сияқты. Ағай мықты баскетболшы болу үшін не істеу керек? Көбірек еңбек ету қажет. Ал одан да ұлы баскетболшы болу үшін не істеу керек? Ұлы баскетболшы болу үшін ұлы арман қажет. Армандап жүріп баскетболшы бола алмай қалғандар бар ма? Жоқ, ондай болмайды. Өйткені аяқ қолы сау адам әрқашан өз арманына жетеді. Ағай, сіз мықты спортшы ғана емес, мықты мотиватор да екенсіз ғой. Сіздің сөзіңізді естіп, одан сайын баскетбол ойнағым келіп кетті. Ал ендеше, балалар, не үшін тұрмыз? Қазір бірінші қыздарды алайық, одан кейін баскетбол ойнаймыз. Ал, менің артымнан кеттік. Балалар, білеміз, иә, қаламызды көркейту үшін қаншама адамдар еңбек жасап жатыр. Енді біреулер көшелерді тап-таза етіп жуса, енді біреулер жарықты реттеп жатыр. Біреулер зәулім-зәулім ғимарат салса, біреулер сол ғимараттың ішін көркейтіп жатыр. Мысалы, сендер өз тараптарыңнан қаланы көркейту үшін не үлес қосатын едіңдер? Мен балабақшалар санын көбейтетін едім. Сонда сәбидің бәрі бақытты болатын еді. Мен әлде елінбей тұрған ұлы ғылымаларымыздың мүсіндерін салар едім. Сол мүсінге қарап біраз адам бой түзетінеді. Мен анайы жедел жәрдем жүретін жолдарды көптен салар едім. Адам үшін денсаулықтан маңызды ештеңе жоқ деп ойлаймын. Мен автотұрақтар салатын едім. Сол кезде қаладағы жаман көріністер және кептестер атымен болмаушы еді. Мен қазақ тілді баспаханаларды көбейтетін едім. Өйткені бабаларымыз жазып кеткен қаншама шығармалар әлі жарық көрген жоқ. Олардың еңбектерін жазып, әрі өзге тілге аударушы едім. Ал мен ерекше қазақи үлгіде аналарымызға арналған саябақ салушы едім. Біздің ақ жаулықты аналарымыз сол жерге барып, жастық шағын есіне түсіретіндей етіп. Ал мен осылардың бәріне спонсор боламын. Жарайсыңдар. Мен сендерден нағыз еңбекқор адам шығатынына сенемін. Thank you.
Жансая апай? Мен көргендерге таң қалып тұрсыңдар ма? Мен де өз-өзіме таң қалып тұрмын. Не үшін келдім, неге келдім, өзім де түсінбеймін. Олай демен келген жақсы болды. Бізбен бірге баскетбол ойнайсыз. Ойнағымақ келеді Абдуали. Әттең аяғым жүрмейді. Егер аяғым сау болғанда, сендермен күнде баскетбол ойнайтын едім. Олай демен сапай. Көп ұзамай аяққа тұрып кетесіз. Әлі ақ бізбен баскетбол ойнайсыз. Адинай дұрыс айтады. Жүре алмаймын деген ойды мүлдем ұмытыңыз. Жүремін деп ұмытылсаңыз бәрі тамаша болады. Сізден керемет баскетболшы шығады. Өйткені сіз оныңызды отырбақ кальцоода лақтырдыңыз. Иә, мен де таң қалдым. Біздің Исайтай әлі күнге дейін дұрыс түсіре алмайды. Сүрмесе ел түсіреді. Жансай апай, сұрағым үшін алдын ала кешірім сұраймын. Сіздің аяғыңызға не болған? Мен де сендер сияқты күнде баскетбол ойнайтынмын. Анам қанша жерден қарсы болса да, күнде спорт залға қашып келетінмін. Бір күні допты ұстап көшеде келіп жатқанымда кенеттен көлік қағып кетті. Содан кейін осындай күйдемін. Өкінішті. Ең өкініштісі каяскада отыру емес, менің анамның жүрегіне батқандығымды. Ол менің бұл күйімді көріп, күнде бір өліп, бір тіріледі. Сен әлі ақ талай баскетбол ойнайсың деп маған күнде мотивациясын береді. Мен анаңыздың сөзіне толық қоса аламын. Егер сізде ұлы арман болса, онда сіз ұлы адамға айналасыз. Сөзіңнен сен ақылды екенсің ғой. Бұл менің сөзім емес. Маған бұл Дархан ағай солай айтқан. Демек, Дархан ағайлардың ақылды болып тұр ғой. Иә, ол кісі өте керемет адам. Тұлға десе, ең мықты баскетболист сіз дегенмін. Жарайсың. Сендер ойнай беріңдер, мен кеттім. Кешеден кейін әлі өз-өзіме келе алар емеспін. Жансай апай залға кіріп келгенде денем суып кетті. Мен де бастапқыда қорқып кеттім. Сөйлескеннен кейін қатты жаным ашыды. Шынымды айтсам, Жансай апайға қатты көмектескім келді. Мүмкін барлығымыз апайдың тұрып кетуіне көмектесерміз? Қалай? Қорашы, ақша жинауға соны апайға береріміз. Бұл өте қиын нәрсе, оның үстіне бізге қора ашуға рұқсат жоқ. Барлығымыз әлі баламыз, бізге ешкім сене қоймайды. Не істесек болады, не болса да оның жолы болу керек қой. Біз Жансай апайға көмектесеміз деп мақсат қойдық па? Демек, амалы болу керек. Онда мен әкемнен ақша сұрап көрейін. Білсеңдер, ол кісі бизнесмен. Өз ақшасын үнемі жақсы жаққа жұмсайды. Егер мен Жансай апайды айтатын болсам, әкем оған жоқ демейді. Әбдуәли, мынауың керемет болды. Енді сен шынымен де қыздардың ойында краш болдың. Сендерді жинаған себебім, жақында сендерді жарыс. Ол жарыста барлықтарың қатысасыңдар. Ай, сонда араласып ойнаймыз? Иә, араласып ойнайсыңдар. Ол жерде қыз, жігіт деп бөлінбей. Сендер сыныптың намысын қорғайсыңдар. Сондықтан да дайындықты бастайық. Мен сабақ аяқталды. Үйге берген тапсырманы ұмытпай орындап келемін, жарай ма? Қайта берсеңдер болады. Бізде әлі бір сабақ бар, ағай. Ай, еңбектен беретін Жансай апайларың бүгін келмейді. Сондықтан ол сабақ болмайды. Бай, қайтамыз. Жансай апай не үшін келмеді? Әлде қатты ауырып қалды ма?
Олай деп бірден жамандық шақырмайық. Мүмкін жайғана сырқаттанып қалған шығар, ертең ақ келеді. Апай келем дегенше біз де мәселемізді кетіп алайық. Енді жаңа қалай қыламыз? Менімше бұл жағдай кейінге қалатын секілді. Неге? Менің әкем жұмыс орнында үлкен проблема орын алыпты. Күнде компанияға полиция келіп жатыр дейді. Әкем маған сәл шыдай тұрыңдар. Осы тұрақтан шыққан соң сендерге міндетті түрде көмектесемін дейді. Барлығы жақсы болсын Абдуәли. Әкең компанияның шаруасын ретке қойып алсын. Содан соң барлығы біз ойлағандай болады. Онда бізге күтуден басқа амалымыз жоқ. Мен түсінбеймін, біз не үшін Абдуәлидің әкесіне салмақ салуымыз керек? Ол кісінің Итаки шаруасы қиын болып жатыр. Одан да басқа бір амалын қарастырайын. Меніңше қорашудан басқа амалымыз жоқ. Сол жерге Жансая ханымның фотосын қояйық. Астана біреуіміздің нөмерін жазамыз. Мен тағы да айтайын, қорға мектеп оқушысы болмайды. Нөмер тексеру кезінде біз алаяқ деп ойлап қалады. Сол үшін бізге бір ересек адам керек. Кімге айтса екен? Менде бір идея бар, жүріңдер. Иә. Айтып тұрғандарың оңай дүние емес. Бірақ негізі жақсы ой. Айттым ғой сендерге. Сіз ересек адам, сізге қорашуға болады. Оның несі қиын, ағай? Исатай, балалар. Біріншіден Жансая ханымның рұқсаты қажет. Одан кейін ол кісінің диагнозын білу керек. Егер біз ол кісінің диагнозын білмейтін болсақ, бізді алаяқ деп ойлап қалады. Енді барлығы түсінікті. Орында өзіне жараса қиындықтары бар екенін білдім. Жансая апайдың фотосын әлеуметтік желіге салсақ, тез арада бәрі бізге көмектеседі. Ол кісінің сүйкімділігінен халық ұзақ көмектескісі келеді. Иә, дұрыс айтасың. Бірақ бұл жерде тағы бір проблема бар. Ол үшін Жансая ханымның рұқсаты қажет. Суретін әлеуметтік желіге салуға бола ма, болмай ма? Иә, абайдың бірден келсе кетуі өте қиын. Не болса да, соның жақсы болса екен. Мен бүгін неге барып тағы да апайдың мәселесін әкеме айтайын. Абдуәли, сен онсыз да көмектесіп отырсың. Қайта-қайта әкеңді мазалай берудің қажеті жоқ. Ол кісі көмектесем деді ме, демек міндетті түрде көмектеседі. Қазірше мазаламағаның жөн. Иә, сезімжан дұрыс айтады. Одан бөлек бізге көбірек еңбектену керек. Өйткені жақында жарыс. Иә, көп ұзамай жарыс та басталады. А, айтпақшы ағай, жарыстың нақты күні қашан? Шамамен 2 ай. Бірақ енді ол уақыт сендер үшін көп болып көрінер. Ал ол дайындық үшін өте аз уақыт. Сондықтан дайындықты бастайық. Бақытжан Бауыржанұлы, мен сізге шығу келген себебім, мен өз еркіммен жұмыстан кетпекшімін. Жұмыстан кеткені қалай? Жансая, сен ГГБ-ге бәрі тамаша болды ғой. Сенің сабақ өту методикаңда ерекше, балаларда саған балы басып қалыпты. Оның үстіне еңбек сабағына көп балалар қатыспай қашып кететін. Сен ГГБ-ге оғда кеттерді, жұмыстан кетем дегенің қалай? Түсінесіз бе, ағай, мен аяғым сыр беріп жүр. Ал үйде отырғанда бәрін шынайтын деп ойлайтынмын. Бірақ көп қозғалғаннан ба аяғым түнімен ауыратын шығарды. Жарайды енді, сен шешім қабылдап қойсаң, мен ол шешіміңе қарсы шықпаймын. Бірақ та ол шешіміңе аяғымның қатысы жоқ секілді. Сәлеметсіздер ме, балалар? Отыра беріңдер. Бүгін мені көргендеріңе таңғалып тұрсыңдар ма? Жансая апай қайда? Жансая апай жұмыстан шығып кетті. Өз денсаулығына байланысты енді жұмыс істемейді. Опа! Әлде бабында екен. Ал балалар, неге көңіл күйлерің жоқ? Жансая апай. Не болды Жансая апайларыңа? Ол кісі жұмыстан шығып кетіпті, енді келмейді екен. Әй, жай демалысқа кеткен шығар. Жоқ, ағай, Жансая апай енді келмейді. Ол бір жолата кетіпті. Бізге бәрі Жанар апай айтып қойды.
Az vaqıtın içinde biz oğan bağır basıp kaldık. Yende Jansay apay bulmasa biz mektepke kalay kelemiz? Jansay apaydın aytuğu boyunca Jansay apaydın ayağı jiye ağırgan eken. Sol sebepte direktorga barıp öz ekimen jumıstan ketipti. Menimşe Jansay apay ayağı ağırgandan bola jumıstan ketken jok. Onun jumısına ketuvine biz sebepşi bolduk. Abduvali oğlun ne? Sen ne katsın var? Bizdin basketbol oynağımız oğan öte ağır deydi. Onun üstüne Jansay apaydın armanı basketbolşu bolu eken. Onun bәрін қайдан білесіңдер, балалар? Бір күні баскетбол ойнап жатқанда Жансай апай келіп қалды. Сол кезде бәрін өзі айтып берді. Болашақта баскетбол жұлдызы болғым келеді дегенде өзімді қоярға жер таппайды. Егер Жансай апайдың аяғы сау болғанда, ол қазір баскетбол жұлдызы болатын еді. Өткен ол допты кольцоға қалай лақтырғанын сіз көрген жоқсыз ғой. Отырып ақ дәл тиді. Түсінікті. Балалар, дайындықты ертеңге шегереміз. Ал бүгін басқа шаруа бар. Жүріңдер. Кеттік. Бұл біздің ағайымыз Дархан. Дархан болады. Жансая, қайсыңдар балалар? Сендерді көп көрмей, сағынып та қалыппын ғой. Біз сізді қатты сағындық, Жансай апай. Сіз болмаған соң мектепте қызық болмай қалды. Сіз кеткеніңізді біз естеттік. Сіз келмейтін болған соң біз өзіміз келдік. Және жай келе салмадық. Сізге сыйлық алып келдік. Мынау сізге. Рахмет. Неге өре болдыңдар? Ешқандай өре болған жоқ, Жансай апай. Қане, аш көріңіз, ішінде не бар екен, сізге де қызық болып тұрған шығар. Біз сіздің гүлдерді қатты жақсы көретініңізді білеміз, сондықтан осы сыйлықты дұрыс деп шештік. Мынау аздай болса да енді көптей көріңіз. Не дегеніңіз, Дархан мырза, бұл мен үшін өте ерекше сыйлық. Рахмет сендерге. Мен мынау сіз жайында балалардан барлық ақпаратты естідім. Енді біз сізге көмектессек деп шештік. Сіздің маған бір-екі құжаттарыңыз керек. Соны алып, әлеуметтік желіге жарияласақ дейміз. Жоқ, рахмет, керек емес. Маған басқалардың жанашып қараған қаламайды. Осы өмірім өзіме де ұнайды. Оны деген Жансай апай, кешімше сіз бізге көмектесуге мүмкіндік беріңіз. Иә, Ұлжан дұрыс айтады. Бізге сіздің тездетіп аяққа тұрғаныңыз қажет. Әні міне дегенше баскетболдан жарыс болады. Сол жерде сізді көргіміз келеді. Қой енді балалар, біз жүрейік. Кейінірек апайға келіп жолығамыз, иә? Жүрек кеттік. Жақсы, сау болыңыз. Сәлеметсіз бе, Жансай ханым? Айып етпеңіз, есігіңіз ашық екен. Шеп бітті. Отырыңыз, қош келдіңіз. Не қалайсыз? Чай, кофе? Жоқ, ештеңе керек емес. Әуре болмаңыз. Менің келген себебім... Мен сіздің не үшін келгеніңізді түсініп тұрмын. Рахмет маған жасаған қамқорлықтарыңызға, бірақ мен үшін халықтан ақша жинаудың қажеті жоқ. Енді ол халықтан ақша жинау емес. Тек сіздің еміңізге керекті ақшаны жинап, сізге бірге көмектесу. Жоқ, рахмет, Дархан мырза. Бұл тақырыпты енді қозғамай қояйықшы. Одан да балалардың дайындығын айтыңыз. Қалай болып жатыр? Дайындықтары жақсы. Егер де осы қарқында жұмыс жасайтын болса, ертеңгі жарыста жеңімпаз болады. Айтпақшы, сол ойынға келіңіз. Жоқ, рахмет. Ой, сіз жоқ дей береді екенсіз да? Бір иә десеңізші. Ойланып көрейін онда. Онда ойланып болғанша мен осында отыра тұрамын. Қалай ойлайсыңдар, алдыңды болатын жарыста біз ұта аламыз ба? Әрине ұтамыз, сен келесіде тағы да осылай сенімсіздік танытсаң, мені таяқ жейсің.
Бізге Дархан ағайдың сөзін екі етпей дайындықты күшейту керек. Ағай қатты ауырып қалмаса болар еді. Менімше, біздің ағайымыз махаббатпен ауырып жүр. Құмаш қандай махаббат? Анау күнім Жансая апайдың үйінде көзқарасты көрдіңдер ғой, ол көзқарасты махаббат дейді. Оны мен де байқадым. Біздің ағай Жансая апайға ғашық шамасы. Жарайды, ғашық болса болған шығар. Оған біздің шаруамыз қанша? Мүмкін Дархан ағай Жансая апайға қор ашайын деп жүрген болар. Ғашық адам ештеңеден тайынбайды деп айтушы еді. Не болса да уақытында көргеніміз жөнінде тез түс болсаға барайық. Е, әлі ерте емес пе? Ағайдың жарты сағат алдын ерте келіңдер деген естеріңнен шығып кетті ма? Сіз дайындықты көріп кетті деген едіңіз, ешкім жоқ қой. Балалар қайда? Балалар! Кеше күштайын болып Жансая апайдың ойнағанын көріп, менің де ойнағым келіп кетті. Осындай нәрсені ойлап тапқан біздің Дархан ағай красавчик қой. Айтпа, бұл ойын менің мәңгілік есімде қалайын деп тұр. Шынымен де күшті ойын болды. Ал мен кешегі ойыннан Дархан ағайдың Жансая апайға ғашық екенін байқадым. Ой біткенше апайдан көз алмады. Айттым ғой сендерге, біздің Дархан ағайым Жансая апайға ғашық деп. Ой деп сенбеп едіңдер. Мен бір нәрсені білмесем айтпаймын. Дайындығымызға күнде Жансая апай келіп тұрса екен. Егер Жансая апай күнде дайындыққа келетін болса, Дархан ағай бізге көңіл бөлмей қояды. Сезім, Жансая апаймен ойнаған видеомызды чатқа жіберші, бәріміз бірге көрейік. Оны әзірше ешкімге жібере алмаймын. Күнде мен телефоннан қояйын, бәріміз бірге көрейік. Бүгін бізбен бірге ойнағаныңызға үлкен рахмет. Сіздің арқаңызда балалардың да көңіл күйі көтеріліп қалды. Жоқ, керісінше сізге рахмет. Мен мұндай сюрприз болады деп ойлаған жоқпын. Не ғой? Бәлкім емделу жағын кішкене ойланып көрерсіз. Иә, түсінемін, ол жайында қозғағыңыз келмейді. Бірақ мен сіздің аяғыңыз жайында сұрастырдым, диагнозыңызды білдім. Оны бір жарым айдың ішінде емдеп, сізді аяққа тұрғызуға болады екен. Егер де қарсылық білдірмейтін болсаңыз, бір жарым айдың ішінде аяққа тұрып кетесіз. Бұлай қарсылық білдіре беретін болсаңыз, бұдан ештеңе өзгермейді. Осы жайында ойланып көрсеңіз. Ағай, денсаулығыңыз қалай? Күні ертең жарысыз келе алмай қалсаңыз, біз жарысқа қатыса алмаймыз. Ағай қатты төсек тартып ауырып қалған жоқ. Ертең міндетті түрде келіп, бізге үйретіп тұрады. Иә, міндетті түрде келуге тырысамын. Бірақ бір өкінішті нәрсе болып тұр. Жансай апайдың келе алмауы ма? Иә, ол да бар. Одан бөлек ертеңгі ойынның шарты өзгеріп жатыр. Ертең сендермен бірге топтарында бір ересек мұғалім болуға қажет. Мынау дегенім тамаша ғой. Енді сіз бізбен бірге ойнайсыз, ертең біз точно чемпион боламыз. Ағай бізбен бірге ойнай алмайын деп тұр. Ең өкініштісі осы. Денсаулығы сыр бермегенде бізге қуанып айтатын еді. Барлығын біліп тұрсың Сезімжан. Ақылыңнан айналайын. Мектепте басқа қандай ағайлар бар еді, ертең бізбен қосылып ойнап беретін. Менімше ешкім жоқ. Мен ағайлардың баскетбол ойнағанын ешқашан көрген жоқпын. Олар көбінесе футбол немесе волейбол ойнайды. Ағай, мүмкін ертеге дейін жақсылап білім алып көресіз. Таңертеңге дейін уақыт бар. Дәрі ішіп тұрсаңыз жақсы боласыз. Сіздің қолыңыздан келеді ағай. Пожалуйста, ертең бізбен бірге ойнаңызшы. Иә, барынша тырысам. Ал сендер балалар, бүгін барып жақсылап демалып алыңдар. Ертеңгі ойынға көбірек күш қуат керек. Ал ертеңгі күндеріңе сәттілік. Ағай,
Қалай денсаулығыңыз, қалай бүгінгі жарыста бізбен бірге қатыса аласыз ба? Өкінішке орай, дәрігер әлі толық жазылып болған жоқсың деді. Сондықтан да бүгінгі болатын ойында сендермен бірге қатыса алмайын деп тұрмын. Есесіне мен қатыса аламын. Қалай! Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.